Ассалому алейкум, ардақты ағайын, құрметті момын мұсылмандар. Жаратушы Жаббар еміз баршамызға екі дүние жақсылығын нәсіп етіп, дұға тілектерімізді қабыл етсін. Біз бірнеше күндер бұрын осы дәрісімізді бастаған болатынбыз. Тафсирден иншалла бүгін соны жалғастыратын боламыз. Өткенде біз осы бүгінгі аяттарда жалпы үш сыпатты айтамыз дедік. Күпірлік еткендердің, екі жүзілік мұнафиқтықтың және мұсылмандардың деп. Иншалла осылар жөнінде Алла субханаһу ва тағала Бақара сүресінде не айтады, соған Алла бұйырса бүгінгі дәрісімізде тоқтап өтеміз иншалла. Біздің келген аятымыз: "Ауду биллахи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инналлазина кафару сауаун алейхим анзартахум ам лам тунзирхум ла юминун." Ал күпірлікте табандағандар болса, оларды ескерттің не, ескертпедің не, бәрібір олар иман келтірмейді, дейді Алла Тағала қасиетті Құранда. Кімге айтып жатыр? Қараңыз, ал күпірлікте табандағандар болса, оларды ескерттің не, ескертпедің не, бәрібір олар иман келтірмейді, дейді. Пайғамбарымыз сосын айтып жатыр, Алла Тағала оларға сен ескерттің не, ескертпедің не, олар иман келтірмейді, дейді. Әй Мұхаммед, Алланың аяттарын теріске шығарған және сенің пайғамбарыңды өтірік деген әлгі кәпірлер бар емес пе? Міне соларды ескерттің не, ескертпедің бе, олар дегеніңе сене қоймайды, дейді. Тектен текке иман етеді екен деп өзіңді шаршатпа. Бұл аятта қауымы оны өтірікке шығарғаны үшін пайғамбарына деген жұбату бар деген тәпсіршілер айтып жатыр. Яғни пайғамбарымыз салам көп адамдарға дінді жеткізді. Солардың көбісі иманға келді, кейбірі иманға келмеді, білесіздер. Тарихтан оқыдыңыздар. Қазір де солай. Қанша адамға дін айтқаныңызбенен оны біреу білет, түсінет, иманға келеді, кейбірі иманға келмейді. Бұл жерде өзіңді шаршатпа дегені Алла Тағала пайғамбарды жұбатып жатыр, дейді. Айтады, жеткізеді, жолға түсіру, немесе түсірмеу Алланың ісі. Кейбір адамдар болады, олар қанша айттың не, айтпадың не, олар оны түсінбейді. Олар қандай адамдар? Келесі аятта Алла Тағала айтады: "Хатамаллаху аля кулубихим ва аля самаихим ва аля абсарихим гишаватун ва лахум азабун азим." Алла олардың жүректеріне мөр басқан. Алла олардың жүректеріне мөр басқандықтан олардың жүректеріне нұр кірмейтін секілді, иман нұры де әсте кірмейтін болады. Тәпсіршілер бұлай дейді. Хатым деген сөз жауып, мөр басу дегенді білдіреді. Жауып тастау, мөр бағып тастау деген хатым. Хатам Аллаху аля кулубихим деген хатым деген сөз жабу немесе мөр басу деген мағыналарды береді, дейді тәпсіршілер айтады. Хатам Аллаху аля кулубихим деген сөз олардың жүректеріне Алла Тағала мөр басып қойған, дейді. Көрдіңіз бе? Ендеше былай болмақ. Жүректердегі күнәлары көбейгенде олардың парасаттылық нұры өшеді де, бұдан былай жүректеріне иман кіре алмайтын секілді, күпірлік те жүректерінен сыртқа қарай шыға алмайды. Күпірлікке толып қалған жүрек, оған иман нұры кірмейді, және күпірлігі де сыртқа шыға алмай қалады, дейді. Алла мөр басып қалған жүректерге. Алла одан сақтасын. Алла Тағала былай дейді: "Есесіне күпірлігі үшін Алла ол жүректерге мөр басқан. Құлақтарына және көздеріне перде қойылған. Құлақтарына және көздеріне перде қойылған." Қараңызшы. "Уа аля самаихим ва аля абсарихим гишава." Олардың құлақтарына, көздеріне перде қойылған, дейді. Яғни шындықты көре алмайды. Көзі көреді олардың, бірақ ақиқатты көрмейді олардың көзі. Құлақтары естиді, бірақ Алланың ақиқатын ести алмайды. Алла Тағала олардың жүректеріне мөр басып қойғандықтан қанша көрсін не, қанша естісін не,
олар оны түсінбейді. Өйткен олардың жүрегі күпірлікпен толып қалған, оған нұр кірмейді енді. Өйткен Алла Тағала олардың жүрегіне мөр басып қойды. Әбу Хайян былай дейді. Алла хақты қабыл етпегендіктері үшін, құлақтарын, туралық нұрын көргісі келмегендіктері үшін, көздерін перделерімен жауып, өзіне пайдалы болған қандай да бір нәрсенің ішіне кірмеу үшін пердемен жауап бетіне мөр басылған ыдысқа ұқсатты дейді. Бір ыдысты жауып тастаса ішінде көрмейді, ішінде кірмейді ғой. Сол сияқты мысалмен түсіндіріп жатыр Әбу Хайян. Яғни осы мүшелердің сау болғандығына және оғатын сана болғандығына қарамастан жақсылықты көру, есту және оны қабыл ету қасиеттерінен мархум қалған дейді. Олар үшін жүректеріне мөр басылғандар үшін ақиқатты көрмейтін болып, естімейтін болып, оларға Алла Тағала дейді, олар Құранда айтады: "Валахум азабун азим". Олар үлкен, оларға үлкен азап лайық дейді. Мінекей сондай ақиқат түсінбеген адамдар үшін Алла Тағала оларға азаптың дайындығын айтты. Келесі аятқа келетін болсақ, ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Адамдар арасында Алла Тағалаға да ахирет күніне де иман келтірдік деп жүргендер бар дейді. Қараңызшы, күпірлерді айтты. Енді бұл жерде мұнафиқтерді айтып жатыр Алла Тағала. Адамдардың арасында Аллаға да ахиретке де иман келтірдік дегендер бар дейді. Олар тілдерімен Аллаға және оның пайғамбарына түскен аяттарды айқын растадық, сосын қайта тірілуге де иман еттік дейді. Алайда олар шын ниетімен иманға келгендер емес. Өйткені олар осы сөздері сеніммен растауға келмейтін сөздерін жеткізуде. Байдауи былай дейді: бұлар мұсылмандар мен кәпірлер арасында қалған үшінші топ дейді. Яғни мұнафиқтар, біз қазақша айтқан кезде екі жүзділер дейді ғой. Бұлар байдауи айтып отыр, мұсылмандар менен кәфірлердің арасында қалған үшінші топ дейді. Бұлар жүрекпен сенбесе де ауыздарымен сендік дейді. Жүрегінде сенім жоқ, тілдерінде сендік деп айта береді. Күмән көп те, жүрегіне иман кірмеген. Кәпірлердің ең жаманы және Алланың ең қатты ашуланған пенделері міне осылар дейді. Өйткені олар айла мен келемеждеу арқылы күпірлігін жасырып, оны иман мен арастырған. Мазақ қылу дейді деп оны, көрдіңіз бе? Екі жақтың арасында ойнап жүрген адам, мазақ қылып жүрген адамдар дейді. Олар туралы Алла Тағала мынандай мысал келтіреді. Келесі аятта: "Юхадиун Аллаху валлазина аману вама яхтауна илля анфусахум вама яшурун". Олар Алланы және иман келтіргендерді алдамақ. Әйтсе де, олар өздерін ғана алдаумен әлек. Бірақ мұны сезе алмайды дейді. Өздерінше алдап жүрміз деп ойлайды олар. Бірақ өздерін өздері алдап жүргенін олар білмейді, оны сезбейді дейді. Яғни екі жүзділерді айтып жатыр мұнафықтарды. Қанша істей, терістеп, жоққа шығарып тұрса да, сырттай айлакерлік танытып иман еткендей көрінуде. Сол надандық саналарымен Алланы алдағандарын және осы арқылы оның құзырында бір пайда табатынын және кейбір мұсылмандарды алдағандары тәрізді Алланы алдай алатынына сенеді. Алайда олар Алланы алдай алмайтынын біле алмайды дейді. Алланы да сөйтіп алдаймыз деп ойлайды ғой енді. Бірақ Алланы алдай алмайтынына олар сенбейді дейді. Ибн Касир былай дейді: мұнафықтық сырттай жақсы көрініп, іштей жамандықты жасыру деген сөз. Алла сақтасын, қараңыз, бұл сіздермен біздерге өте үлкен сабақ. Мұнафықтық сырттай мұсылман көрінумен іштей оны жасырған дейді. Мұнафықтық ақидадағы мұнафықтық және амалдағы мұнафықтық болып екіге бөлінеді дейді. Ибн Касир айтып отыр, ақидада сенімді мұнафықтық бар және амалда мұнафықтық бар. Екіге бөлінеді дейді. Ақидалық жағына келетін болсақ,
Мұндай мұнафықтар мәңгілік тозақта қалады. Сенімдегі екіжүзділік. Ал амал жағынан мұнафыққа келетін болсақ, ең үлкен күнә болып саналады. Өйткені мұнафықтықтың сөзі ісіне ішті сыртымен сәйкес келмейді. Мұнафықтардың сыпатын баяндайтын аяттар Мадинада жиі түскен. Өйткені қараңыз, бұл да бізге керек сабағымызда. Мұнафықтарды баяндайтын, мұнафықтардың сыпатын айтатын аяттар Мадинада көп түскен дейді. Сабуния тафсирінде. Ал Меккеде мұнафықтық жоқ болатын. Есесіне айқын күпірлік басым болатын дейді. Мекке кезеңі пайғамбарымыз сасанды. Білесіздер ғой, Мекке кезеңі бар, және Мадина кезеңі бар. Меккеде күпірлік басым болған, Мадинада мұнафықтық басым болған. Мұсылманымыз дейді, бірақ ішін мұсылман емес адамдар көп болған. Келесі аятта فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ Жүректерінде бір дерт бар. Олардың жүректерінде күмән мен мұнафықтық бар. Алла олардың дерттерін асқындыра түсуде. Алла олардың арамдықтары мен адасқандықтарын арттыра түссін. Бұл сөз дұға сөйлемі. Ибн Ашлам осы дерттің діни дерт екендігін, денедегі дерт еместігін айтып, бұлай дейді. Қараңыз, олардың жүректерінде дерт бар дейді. Бұл дерт жаңағы денедегі дерт емес, ол рухани дерт екендігін түсіндір, бұлай дейді. Мұнафықтық дерті адамдар арасында ислам заманында шыққан бір күмән. Алла осы дертті жұқтырғандардың дерті мен күмәнін арттыра түседі. Олар әрқашан өтірік айтып, жүргендері үшін жан шыдатпас азапқа лайық дейді. Олар үшін келесі аяттарда осы аятты тәпсірлеп, Алла субханава тағала Мұхтасар Ибн Касир кітаптарында осы аяттардың тәпсіріне осы айтты. Келесі аятта Алла субханава тағала былай дейді. Сосын Алла тағала олардың осы жеркенішті қылықтары мен жаман халдерін баяндап былай дейді. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ Қараңызшы, мұнафықтар не деп жатыр? Оларға жер бетінде бұзақылық жасамаңдар деп айтылса, Ибн Масуд былай дейді, жер бетінде бүлік шығару, күпірлік және қарсылық таныту мен керек әрекет ету деген сөз. Кім-де-кім Аллаға қарсы шықса, онда оның жер бетінде бүлік шығарғаны. Біз бар болғаны бейбітшілік орнатып жүрген жандар ғанамыз дейді олар дейді. Аллаға сенбейді, Аллаға қарсы болады, бірақ сөздерінде біз бар болғаны бейбітшілік орнатып жүрген адамдарымыз ғанамыз деп өздерін осылай сипаттайды дейді. Олар қайдағы бүлік, ол біздің ісіміз емес. Біз бар болғаны бұзылғанды дұрыстап, жақсылық, ізгілік жасауда жасаушымыз деп елді алдайды дейді. Бадауи бұлай дейді. Олар жүректеріндегі дертінің кесірінен бұзықты түзік деп ойлайды. Ал мұндай адамдар турасында бұлай дейді. Сондай жаман ісі өзіне әдемі көрсетіліп, оны жақсы көрген біреу, сондықтан Алла олардың осы жауаптарын екі күшейтпелі шыраймен басталған сөзбен қайтарып былай дейді. Қараңызшы, олардың осындай бір екі жүзділігін, жаман істерін Алла тағала екі күшейтпелі сөзбенен былай деп баяндайды дейді келесі аятта. Күшейтпелі сөз деген, құрметті момындар, адамдарды қаратып, қаттырақ айтып. Мысалы, біреуді шақыру үшін бірінші пәленше демей, «Ей, пәленше!» деп. Айтады ғой адамды. Атын айтпастан оны қаттырақ, басымырақ шақырсын, «Ей, пәленше!» деп. Сол сияқты Алла тағала айтады келесі аятта, «Әлі иннахум хумул муфсидуна, уалякин ла яшурун». Әсте олай емес, күдіксіз олар нағыз бұзақылардың өзі, алайда олар оны сезе алмауда. «Ей адамдар, абай болыңдар, нағыз бұзғыншылар басқалары емес, олардың өздері», мұнафықтарды айтып жатыр.
Алайда жүректерінен иман нұры өшірілгендіктен олар оны сезіле алмауда дейді. Осы аятта адамның назарын аудартатын әлә және инна сөздерімен басталған. Әлә және инна сөздерімен басталды бұл аят дейді. Келесі аятта Алла Субханаһу Тағала وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ Егер оларға ел ішінде иман келтіргендер, келтірген адамдарға ұқсап, иман келтіргендер деп айтыла қалса, олар мына иман келтірген ақымақтар секілді иман келтірейік пе деп өздері тәкаппарлыққа салынады дейді. Пайғамбарымыз Саусанның заманында жағдайы нашар кедей адамдар иманға келген. Соларды көріп, байлар осы сөзді айтып жатыр. Егер оларға ел ішінде иман келтірген адамдарға ұқсап, иман келтіріңдер деп айтылса дейді. Олар мына иман келтірген ақымақтар секілді иман келтірейік па деп тәкаппарлыққа салынады дейді. Бұндай жағдайлар бар ма біздің арамызда қазір өмірде? Жоқ па? Қалай ойлайсыздар? Көп иә? Кейде менсінбейтіндер көп. Намаз оқып жатқандарды менсінбейтіндер бар. Дін жолына түскендерді менсінбейтіндер бар. Бұлар орта ғасырға тартушылар дейтіндер бар, білесіздер, иә? Яғни түсінбейтін адамдар қазір де бар ондай адамдар. Кейбір мұсылманмын деп жүрген кейбір адамдардың қателіктерін діннің қателігі деп ойлайтындар бар. Дін байға немесе кедейге түскен жоқ. Дін барлық адамға түсті. Ерге, әйелге, байға, кедейге, жасқа, үлкенге, бәріне. Бірдей Алланың аманаты келді. Мұнафықтар осы сөздермен Сухайб, Руми, Аммар ибн Ясир, Билал Хабаши және осыған ұқсас сахабаларды меңзеп, оларды мазақ қылған. Көрдіңіз, олар енді білесіздер ғой, Билал құл болды. Оны кейін азат етілді. Олар мұсылман болды. Осы ақымақтар сияқты біз сенеміз бе деп айтып тұр ғой енді ана тәкаппарлан масқалар. Біліп қойыңдар, негізінде нағыз ақымақтар солардың өздері дейді Алла Тағала Құранда. Әйткенмен олар мұны да біле алмауда. Осыдан кейін олардың жасандық қылықтары мен екіжүзділігіне назар аударып былай дейді Алла Субханаһу Тағала. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ Егер иман келтіргендермен кездесе қалса, біз де иман еттік дейді. Мұсылманмен кездесіп қалса, біз де мұсылманбыз дейді. Ал шайтандармен оңаша қалған кездерінде, жоқ сөзсіз біз сендермен біргеміз, біз бар болғаны оларды мазақ етіп, келеместеп қана жүрміз дейді. Бұл жердегі шайтандар деген байлармен басқана күпірлердің ішіндегі солармен кездесіп қалған кезде біз сендерденміз деп айтады дейді. Екі жақта жүрген адамдар айтып жатыр ғой енді. Алла Тағала оларға былайша жауап беруде осы айтып жүрген адамдарға. Аллаху йастахзиу бихим ва ямуддухум фи тугьянихим яъмахун. Алла оларды мазақ етіп азғындай түсулеріне мұрсат беріп мақсатсыз, мәнсіз сандалтып, қаңғыртып қоюда. Алла оларға алдымен мұрсат беріп, артынан келемеждегендер үшін ғибрат болатындай етіп сазайын береді. Ибн Аббас былай дейді. Алла оларды алда жазаландыру үшін келемеж етіп, оларға мұрсат береді. Құранда осыған қатысты былай делінген. Оларға мұрсат беремін, бірақ менің жазам өте ауыр болады. Ибн Кәсір де былай дейді, осы Алла Тағаланың келемеж бен айлакерліктің жазалатынығын білдірген хабар. Яғни Алла оларды келемеж етеді. Сөзімен олар жасағандарына өздері лайық екендігін көрсетуде. Екі сөйлеммен келемеж сөзін қолданғанмен мағынасы әртүрлі. Тәпсіршілер Құрандағы ескертуді осылай тәпсірлеген. Яғни бұл жерде екі келемеж деген сөз келіп жатыр дейді Құрандағы аят. Біріншісі олар адамдарды келемеж етеді, бірақ Алла Тағала оларды қатты азаппен ескертетіндігін айтады дейді.
اولئك الذين اشتروا الضلال بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Олар тура жолдың орнына адасушылықты сатып алғандар. Бұл саудадан олар ешбір пайда таппады. Өйткені олар әу бастан тура жолда болмаған еді дейді. Жаңа екі жолда жүргендер, олар тура жолдың орнына адасушылық сатып алғандар. Бұл саудадан олар ешбір пайда таппады. Өйткені олар әу бастан тура жолда болмаған еді дейді. Қараңыз, Алла Тағала олардың зияндарының қаншалықты үлкен екендіктерін екі мысалмен айқындап баяндайды. Қарасаңыздар, құрметті момындар, күпірлік пен мұнафиқтықтың арасында Алла Субханалла мұнафиқтарды бірнеше аяттармен сипаттап жатыр. Бірнеше аяттармен олардың жамандығын сізбен бізге жеткізіп жатыр. Қауіпті екендігін. Солардың қаншалықты үлкен зиянда екендігін екі мысалмен Алла Тағала келесі аятта түсіндіреді дейді. Біріншісі: Мәсәлухум кәмәсәлиллези стауқада нара фәләммә аҙаат мә хәуләһу заһәбәллаһу бинурихим уә таракаһум фи зулуматин ла юбсирун. Олардың хәлі от жаққан адамға ұқсайды дейді. От жалыны алаулап айналаға жарық шашқанда Алла олардың жарығын алып кетіп оларды көзге түртсе көргісіз тас түнек қараңғылықтарға тастайды. Олардың 200 жағымсыз жағдайлары жылынып, жарық мынау от енді жанат, жылу берет, жарық түсіріп, енді қуанып жатқан кезде отты өшіріп тастап, жылуды тоқтатып, жарықты тоқтатып, қараңғылықта қалып кеткен бір үрейменен қорқынышпен мысал келтіріп жатыр Алла Субханалла. 200-лерді. Өздерінше жаңа алдап жүр ғой елдің бәрін. Бірақ олардың жағдайы осылай дейді. Енді от жанды, жылу келді, жарық келді. Бірақ енді қона бастаған кезде отты өшіріп тастап, жылуды тоқтатып, жарықты сөндіріп тастап, қараңғыда қалып, бір қандай бір шұңқырға түсіп кетемін бе деп қорқып қалған бір қорқынышқа, үрейге жүрегі толған адамдарға ұқсатты деп. Келесі мысалда, екінші мысалда Алла Субханалла былай дейді. Суммун букмун умун фахум ла юбсирун. Олар саңырау, мылқау, һәм көр соқыр. Сондықтан олардың кері қайтулары мүмкін емес. Құрметті момындар, жаңа баста біз айттық, оларды Алла Тағала ақиқатты көрмейтін, естімейтін қылып қойдық деді. Олар саңырау тәрізді жақсылықты естімейді, мылқау тәрізді өздеріне пайдалы нәрсені сөз етпейді. Көр тәрізді туралықты көре алмайды. Енді олардың осы бір мүшкіл халдерінен арылып, ақиқат пен жарыққа қайта оралулары да әсте мүмкін емес. Сондықтан да олар адасқан жолдан әсте кері қайта алмайды дейді Алла Субханалла. Екінші мысалы. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. Немесе олар қараңғылықтарға қамалып, күн күркіреп, найзағай ойнап, жауған нөсері тап болған адамдарға ұқсайды. Олар жай отының үрейінен өліп кетеміз бе деп саусақтарын құлақтарына тығып алады. Қараңызшы, бұл жерде Алла Субханалла, яғни не болмаса олардың күмәнға толы халдері тас қараңғылықтағы найзағайдың жарқылдап жауының астында қалған адамның халі тәрізді дейді. Бұл жердегі айтылған мысалда тас түнек қараңғыда қалып қойған, бірақ найзағай ойнаған кезде көздерін жарқ етіп алып, сол кішкентай жарыққа шамалы қозғалып, кейіннен қайтадан найзағай қалған кезде қап-қараңғы түнекте қалып, күңгіреген жаңағы найзағайдың дауысынан қорқып, қатты үрей басып, қай жаққа тығыларын білмей, құлақтарына саусақтарын тығып алып, найзағайдың дауысынан қорқып, қашқалақтап, не істерін білмей қалған адамдарға ұқсатты. Айналасынан жау қоршап құтыла алмағаны тәрізді, олар да Алланың еркіне тыс шығып, құтыла алмайды дейді.
Келесі аятта Якадул барху яхтафу абсарахум куллама адаа алахум машау фи ва иза азлама алейхим каму ва лау шаа Аллаху ла захаба бисамихим ва абсарихим инна Аллаху аля кулли шайин кадир. Сәл қалса, найзағай олардың көздерін көр ете жаздайды. Оларға жарық түсе қалса, жүре бастайды. Ал үстерінен қараңғылық төне кетсе, кілт тоқтайды. Мінекі олардың сүгіреттері, бұл дүниедегі имандағы сүгіреттері, осылай деп Алла Субхана Тағала Құранда осы екі мысалмен түсіндірді. Егер дейді, Алла қаласа, әлбетте олардың есту және көру қабілеттерін алып қояр еді. Сөзсіз Алла бүкіл нәрсеге құдіреті жетуші. Ибн Жабир былай дейді. Алла тағала мұнафықтардың қателіктерін ескертуге, әрі оларды айнала қоршап, көздері мен құлақтарын алып қоюға күші жететін білдірумен қатар, осы аятта өзінің де аса құдіретті екенін сипаттаған. Құрметті момындар, бұл жерде Аллах Субхана ва Тағала мұнафықтардың қандай адамдары екендігін айтуда. Мұсылмандарды көре қалса, біз иман еткенбіз, біз мұсылманбыз дейді. Ал енді кәпірлерді күпірлік еткен адамдарды көріп, олардың байларын көрген кезде, біз оларды мазақ қылып жүрміз, жай жүрміз ғой деп айтады дейді. Аллах Тағала бұндай жаман екіжүзділіктен баршамыз сақтасын. Бұл жерде құрметті мұндар бірінші күпірлерді айтты, күпір келтірушілерді, Аллаға Алла Субханаға сыпаттарын, екінші мұнафықтарды айтып жатыр. Мұнафықтардың өте жамандылығын, олардың өте нашар екендігін бірнеше аяттар менен, бірнеше мысалдар менен Алла Субханаға Құранда тоқталып кетті. Келесі аятта Я айюха ан-насу убуду раббакум аллази халакакум валлазина мин қабликум лааллакум таттақун. Ей адамдар, сендерді және бұрынғыларды жаратқан Раббыларыңа құлшылық қылыңдар. Қараңызшы, Алла Субхана Тағала күпірді, мұнафықты айтып келді. Иман келтіргендер деп жатқан жоқ, я айюха ан-назина аману деп жатқан жоқ. Я айюха ан-нас, о адамдар, сендерді және сендерді бұрынғыларды жаратқан Аллаға құлшылық қылыңдар, яғни Раббыларыңа құлшылық қылыңдар деп жатыр. Яғни еске түсіріп жатыр күпірлерге де, мұнафықтарға да. Жалпы адамға сендерді жаратты, сендерден бұрынғыларды жаратты, сол Раббыларыңа құлшылық қылыңдар деп Алла Тағала тағы да мерімін түсіріп оларға ескертіп жатыр. Келесі аятта Алла Тағала адамдарға берген нығметтерін санап тұрып былай дейді. Аллази жаала лакумул арза фираша والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ол сонда жерді сендерге төсеніс табан етті дейді. Өткенде біз сабақта айтқанбыз, аллази жаала лакумул арда фираша. Сонда Раббымыз Алла сіздер мен біздерге жерді көрпеше қылып астымызға төсеп берді. Өмір сүру үшін жер өте жұмсақ, жер өте әдемі. Жүрсеңіз жұмсақ, жатсаңыз сізге төсеніш төсек. Дұрыс па? Алла Тағала Құранда айтып жатыр. Біз сіздерге жерді астарыңызды төсеп бердік дейді. Ал көкті төбелеріңе күмбез етіп тұрғыздық дейді. Хәм көктен жауын жауғызды. Сол арқылы сендерге рызық беріп, жемістерді өсіріп шығарды. Осының бәрін біле тұра Аллаға өзгелерді тең көріп, серік етіп қоясындағы дейді. Серік етіп қоспаңдар дейді. Қараңызшы, жерді көрпеше қылып төсеп берді, аспанды күмбез қылып, аспаннан су түсірді, су арқылы аспаннан түскен әртүрлі жемістер мен сізбен бізді қоректендірді. Енді осыны біле тұра Алладан басқадан Аллаға басқаны серік қоспаңдар дейді. Ибн Касир бұлай дейді. Алла Тағала жалғыз құдай екенін ашықтап, құлдарын жоқтан жаратуы және оларға мұнша нығмет беру арқылы нығмет бергенінің
тек өзі екенін айтумен бастады дейді. Нығметті тек қана Алла беретіндігін, Алладан өзге ешкім адам баласынан нығмет бере алмайтындығын бұл жерде жеткізіп тұр. Аспанды жарата алмайды адам, жерді де адам жарата алмайды, жаңбырды да адам жауыз алмайды, жерден жемісті де адам шығара алмайды, егер Алла бізге оны бермесе. Бұл Алланың адамға берген нығметі. Келесі аятта وَإِنْ كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ Егер құлымызға түсіргенге күмәндансаңдар, онда соған ұқсас бір сүрені әзірлеп әкеліңдер. Егер айтқандарыңды рас деп ұғынатын болсаңдар, Алладан өзге сенім артқан барша көгерлеріңді шақырыңдар дейді. Егер Алла Тағала айтып отыр, егер біздің айтқан сөздерімізге күмән келтірсеңіздер дейді. Ары қарай тафсирде айтады, қанша адамдарды біріктірсеңдер де, жындармен біріктірсеңдер де, Алланың аятындай бір аят келтіріңдерші дейді. Келтіре алмайсыңдар дейді. Яғни Алла Тағала бұл жерде өзінің құдіретін көрсетіп жатыр. Қанша адам жиналса да, жынмен біріксе де, Алланың аяттарындай аят келтіре алмайтындығын Алла Тағала бұл аятта ашық айтып тұр. Келесі аятта فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ Ал егер осыған қол жеткізе алмасаңдар, яғни атақты ақындар мен әдебиетшілерді шақырып, олардан жәрдем сұраған мен осы Құранның бір ұқсасын жасай алмасаңдар, әрине әсте қол жеткізе алмайсыңдар. Ендеше отыны адамдар мен тастардан тұратын кәпірлерге әзірленген оттан сақтаныңдар дейді. Ол дүниеде тозақтың оттары кәпірлер жаңа Аллаға қарсы келген адамдарменен жағыла деген, тастармен жағыла деген. Сондай азап әзірленген сол оттан сақтаныңдар. Яғни Аллаға иман етіңдер, Аллаға қарсы келмеңдер, Алланы мойындап, Алланың бұйрығымен жүріңдер деп жатыр Алла Субхана Тағала. Біз енді иншалла бүгінгі дәрісімізді мұсылмандардың сипатымен аяқтаймыз. Біз жоғарыда күпірлік еткен адамдар жөнінде айттық, екі жүзділер мұнафықтар жөнінде айттық, енді біз мұсылмандар жөнінде айтамыз. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ إيمان келтіріп салихалы амал жасалғандарды сүйіншіле дейді Алла Тағала. Иман келтіріп салихалы амал жасағандарды сүйіншіле. Ей Мұхаммед, дүниеде жақсы салихалы іс жасаған және иман мен сол жақсы істерді бірге жүргізген тақуаларды сүйіншіле. Олар үшін астынан өзендер ағатын жәннаттар бар. Сол сарайлар мен ағаштардың арасынан жұмақ өзендері ағып жатады. Қай уақытта жәннат жемістерінен оларға рызқ етіп берілсе, бұл біздің бұрынғы дүниеде жеген жемістеріміз ғой дейді дейді. Тәпсіршілер бұны былай деп түсіндіреді. Жәннатта адамдарға жеміс алып келеді. Жәннатта олар бұрын жеміс жейді ғой. Дәл соны түрі сонда жеміс алып келеді. Сонда жәннатта олар бұны біз жеп едік қой десе, жоқ, періштелер айтады деген жоқ, бұл түрі ұқсағанмен дәмі басқа. Деп тағы да басқа дәм беретін жемістермен оларды сүйіншілеп, оларды қоректеніп, оларға осындай құрмет көрсетіледі мұсылмандарға дейді. Астарынан өзендер ағатын, жемістері әр түрлі дәм беретін осындай үлкен Алланың сыйы мұсылмандар үшін беріледі дейді. Алайда бұл солардың дәл өзі емес, ұқсас етіп оларға беріледі. Ибн Аббас айтады, ол жердегілерге ұқсағанмен әсте ол жәннаттағы жердегілерге
ұқсамайды, ол бөлек бір жемістер дейді. Бар болғаны аттар ғана бір-біріне ұқсайды дейді. Олар мен бірге тазартылған пәк жарларда болады дейді. Қараңызшы, олар мен бірге тазартылған пәк жандарда, яғни қор қыздарда айтып жатыр бұл жерде, құрметті момындар. Қор қыздарды. Пәк тазартылған дегені, олардың нифасы, хайзы болмайтын таза әйелдер дейді. Жәннатта сонда адамдар, жәннаттағы адамдарға берілетіндігін айтып жатыр. Һәм олар сол жерде мәңгі тұрақтайды дейді мұсылмандар. Құрметті момындар, егер де бұл жерде тафсирде айтады, қор қыздар жөнінде айтылып жатыр, пәк әйелдер болады дейді. Адамның өз әйелі, осы дүниедегі әйелі, иншалла жәннәті болса, сол қор қыздардан да сұлу болады дейді. Сондықтан бұл дүниеде отбасыңызға ерекше көңіл бөліп, өзіңіз де салихалы, әйеліңіз де салихалы болса, иншалла бірге жәннатқа кіруді Алла нәсіп етсе, ол сол таза, пәк, Құранда сыпатталып жатқан қор қыздарынан да әдемі болатындығын айтып жатыр. Осындай жемістер мен астарында өзен ағатын пәк әйелдер мен сүйіншіленеді деп тұр мұсылмандар. Осыларға ескерт, сүйіншіле мұсылмандарды. Оларға осындай Алланың нығметі, Алланың беретін сыйы дайындалған мұсылмандар үшін осыны ескерт, ей Мұхаммед, мұсылмандарға дейді Алла тағала Құранда. Және олар ол жерде мәңгі тұрақтайды дейді ол жәннатта. Құрметті момындар, осы жерде көптеген ғибрат бар. Мәңгі тұрақтайды деген сөз, демек мұсылмандар, жәннатта кірген мұсылмандар, иншалла олар мәңгі өмір сүреді деген сөз. Алла субханаһу ва тағала баршамызға осындай мұсылманның сипатын нәсіп етіп, жәннатта бірге болуды баршамызға нәсіп етсін. Уа ахиру дауана, әл хамдулиллахи раббиль аламин, Аллаху акбар.